Енді Мажарстанға 1998 жылы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінен арнайы шақырумен келдім. Бұл шақыруды жіберген Алтай этика кафедрасының профессоры, түркітанушы, қыпшақтанушы Арпад Берта мырза болатын. Мажарстанға келгендегі ең бірінші мақсатым, менің ең бірінші жаңағы жұмысым, міндетім ол қазақ тілін оқыту болды. Өйткені бұл алтайистика кафедрасында моңғол тілдеріне қоса түркі тілдері, соның ішінде қыпшақ тобынан бір тіл оқыту керек болған, маған дейін татар тілі болған. Сол ал қазақ тілін оқытуды олар ертеден өздері армандап жүрген екен, сосын Арпад Берта Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетіне барған кезде осы ұсынысын өзінің пікірін білдірген, сол шақыру кісінің шақыруы бойынша мен осы қазақ тілі кафедрасына келдім. Алтай этика кафедрасына қазақ тілі лекторы ретінде келдім. Бұл негізінен бұл мажар студенттері түркітануды оқыған. Түркі тану, салыстырмалы түркология, алтай этикаға кіріспе, тағы басқа да жаңағы көне руна жазулары, архон енесей жазулары, жаңағы ұйғыр жазбалары, манихей жазбалары сияқты мында жазу тарихы, түркілердің жазуы, мәдениеті, өркениеті туралы көптеген үлкен дәрістер өтеді. Менің мақсатым қазақ тілін үйрету, сол арқылы олар қыпшақ тілдерінің табиғатын тереңірек таниды, осы қазақ тілі арқылы. Қазақ тілін маңызды деп танып, бүкіл Еуропада ең бірінші осы қазақ тілінің арнайы лектор шақырған осы алтай этика кафедрасы болып табылады Еуропада. Ресми түрде қазақ тілі лекторын шақырған осы алтай этика кафедрасы. Алтай этика кафедрасында мен енді ең бірінші мажар тілін білген жоқпын, бірақ менің негізгі мақсатым мажар тілімен айналысуымыз қазақ тілі, сондықтан да маған талап болған жоқ. Ал кейінірек мен қазақ тілін үйренгеннен кейін маған мажар тіліндегі әртүрлі дәрістерді берді, оның ішінде елтануды қазақшада, мажаршада, сонымен қатар тағы Орта Азия халықтарының мәдениеті және қазақ әдебиеті деген дәрістерді мажар тілінде өткізуге кірістім. Бұл негізі кафедра үшін де өте маңызды болды. Кафедра меңгерушісі Мария Иванович қаным болды. Берта Арпадтан кейін одан ол кісімен Тараз университетінде, Астана Гумилев университетінде дәрістер оқыдық, академиялық ұтқырлық бойынша. Сонан кейін жаңағы қазір кафедра меңгерушісі Иштван Зимони, ол кісі тарихшы, қыпшақ тарихын, орта ғасырдағы қыпшақтар тарихын араб жазбалары негізінде зерттейтін ғалым. Негізі бұл алтай этика кафедрасы ірі қыпшақтардың орталығы болып та саналады. Онда тек қана қазақ емес, мысалы қарайым тілінде қарайымдардың да тілі оқытылады, зерттеледі қазаққа қоса. сонымен қатар мен қазақ тіліне ең жақын тіл ретінде қарақалпақ тілінде оқыттым магистраттарға. Жаңағы қазақ тіліне өте жақын болғаннан кейін ол тілді, қарақалпақ тілі мен мәдениетін маған тапсырды. Сонымен қатар өзім айтып өткенде жаңағы Орта Азия халықтары, өзбектер, қырғыздар, олардың мәдениеті туралы, бірақ ол дәріс мажарша өтеді,